Абай Құнанбайұлы. Сабырсыз, арсыз, еріншек. Сабырсыз, арсыз, еріншек, көрсе қызар жалмауыз. Сорлы қазақ сол үшін алтыбақан алауыз. Өзін өзі күндейді, жақынын жалған міндейді. Ол арсыздық белгісі. Қызмет қылып мал таппай, ғылым оқып ой таппай, құр үйінде жатады. Еңбегі жоқ ер кесіп, бір шолақпен сер кесіп. Пысық деген ан шықты. Бір сөз үшін қас болып, бір сөз үшін дос болып, жүз құбылып салт шықты. Қалжыңшысып, ыржаңдап, өз үйінде қипаңдап, өзге үйде күй таңдап. Ақылы бар кісіні ғайбаттайды, даттайды. Ауқаты бар туғанды қайырсыз ит деп жаттайды. Қылып жүрген өнері, харекеті әрекет. Өзі оңбаған антұрған кімге ойлайды берекет? Кімді ұялып аяйды? Расы жоқ өзінің, ырысы жоқ сөзінің. Өңкей жалған мақтанмен шынның бетін бояйды. Бұл сөзімде жалған жоқ, айтылмай сөзім қалған жоқ. Абайлаңыз, байқаңыз, елдің жайы сондайды.